23 шілде күні Қарағанды облысының Сәтбаев қаласында бүкіл елді дүрсілкіндірген тәртіпсіздік масқара жағдай орын алды. Оқиғаның неден басталғаны, қалай өрбігені жайлы өз көзімен көрген қала тұрғындары баяндап берді. Тұрғындардың айтуынша, Жезқазған қаласының тұрғыны анасы мен қызы Сәтбаев қаласына қонаққа келген. Бір апта бұрын туысы қайтыс болып, соның жетісін өткізбек болған. Анасының жағдайы ауыр болған, себебі жақында жақынынан айырылған. Олар қыз табылған үйдің 5-ші қабатына қонақ болып келген. Басында күдікті шал органдармен ұрысты. Полиция іздегенде қыз диванның астында жатқан. Қызды жалаңаш күйі Ахматаға орап алып шықты. Қазір ол жансақтау бөлімінде. Көшеде атын атап, қызым келші деп дауыс орайтқышпен іздеді. Солайша халық жиналып кетті деп айтты тұрғындардың бірі. Тағы бір Сәтбаев тұрғыны Юлдыз Ұлжаева оқиғаның өзінің тұратын жеріне жақын жерде болғанын айтады. Бұл үй мен тұратын жерден 5 минуттық жерде. Қыздың табылуын барлығымыз Алладан тіледік. Қыздың ата-анасын тастап кетпей көмектескен жандарға мың алғыс. Өте ауыр жағдай. Ол адамның 3-4 жылға сотталып, кейін қайта бостандыққа шыққанын мен де қаламаймын. Тиісті жазасын алу керек дейді ол. Айта кетейік, оқиғаға қатысты қала әкімдігінде күдікті полициямен қамауға алынғанын айтқан. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев қазіргі таңда оқиғаға қатысты барлық шаралар жасалып жатқанын жеткізіп, қаладағы жағдай тұрақты екенін айтып мәлімдеме жасады. Еске салсақ, 23 шілде күні түнде Сәтбаев қаласында 5 жасар бала жоғалып кетті. Кейіннен қыз бала басқа біреудің пәтерінен табылады.